Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байыл жолдошлор. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз жашоо үчүн күрөш деп аталган биздин радио берүүбүздү. Карашай Ширкеш Республикасынын премьер-министри Мурат Аргунов региондун правительствосунун агзалары менен Черкес мэриясынын жетекчилиги менен республиканын орто билимлендирүү мектептеринин окуучуларынын ысы тамактануунун уйгунлау сурап боюнча йыл созгарды. Карашай Ширкеш Республикасынын билимлендирүү МЛМ министри Инна Кравченко региондо 1-класстан 4-класстардын окуучулары ал 24 миңден артык бала тегин ысы тамаклануунан курсалап алынганларын белгиледим. Регионун бас калаасында ысы тамаклануунан 8 миңга жуук окуучу пайдаланады. Ондон башка балдардын алдыларына жыл шагына келисле меню чыгарылады. Сонун биргесине ысы тамаклануунун сапатын ийгилендирүү муратты организациянын сайтларында заманыман менюду орнолоштурууга көз салууда күчлөндүрмөгө сол затка сезимсиз болмаган ата-аналарды тартууга токта салынган. Мурат Аргунов туспарлы ведомстволарга регионун окуучуларынын ысы тамаклануунун сапатын ийгилендирүү боюнча кошумча уйларды кеплестирмеге тапшыруун этти. Бали Юласар сөйлө тыңлаңыз Батыр Байысовтун Борсукка келген бале деген хабарын. Кайкыда эгинлердин оң жеринде борсук жашаган. Ол тулукка тобан сыпылангандай этип, курсагын тойдуруп көнгө кызырганы болмаса башка затпан кари этпеген. Язды көрсө кысты мутуп, курсагы тойса өмүргө болуякты көрүп жашаган эди. Көп заман онун жашоонда түрөлүнүс болмаган. Аманда ойсыз борсуктун уясына бир күннүн бир күнүндө экскаватордун жер сыңкылдатып дабысы кирди. Борсук корканнан кулакларына корган жапыракты салып карады. Көршүлө экскаватор борсуктун ининен 1,5 шакырым кадер жерди өз кулугун баслады. Ол өзүнүн мойнун созуп, шомакасыман тар сууду батырып алгандай этип, кумлу тасты алып, арты-артынан келген автомашиналарга тиеп турду. Борсук ийилип, тиелген автомашиналардын артынан көзүнүн кылыйынан карап, таспан узук алыса алмасыңыз. Боз күрөсөсүңүз бул айдын тасын табыспеге дейт аган эди. Ондан курсагын күнгө кызырып экскаваторго. Сага кайда менин инимге жетпеге. Мындай жеткеши узун мойнун кыскараяк дейт аган эди. Бир күн борсук күннүн кыясында мызгап кетипти. Экскаватор өзүнүн икон шомакасыман борсуктун ини менен автомашинанын кузовусуна таслады.
Басы көзі айланып, борсық адағаннан яман екен сасқан дегенге ұсап, не етегін білмедім. Биік автомашинадың үстінен ерге қараса басы айланады. Қарғымаға құрсағым ярлар деп қорқады. Та бір тентекке ұсап, басын әрі-бір шайқайды. Көзін ашса, та бір көкке ұшып бара жатқандай көреді. Қараңа, туман, ойман, борсық күшті механизмлердің тасты қыршылдатып, уатып тұрғанын көрген заманда апаты оның тағы да бекітті. Яшамыздың соңы келіпті. Тасты мына кепте уатқан, мен оның аузына түссем бір түгімді қалияқту деген ойлар оның қаруын алып 5-50 майын ірттілер. Шофер автомашинадағы борсықтың барлығын сезгендей болып, автомашинада үкен төбешікке янастырды да, өзі су ішпеге кірді. Борсық ян-яғына тек аран қарады. Не болса да болдым деп, үкен үйімшік тастың үстіне қарғыды. Ол оннан тасларма бірге тымалап ерге түсті. Борсыққа дүния айланғандай болып көрінді. Ерде ол дөрт бүкіленіп, қимылдамаға қорқып бір кесек заман жатты. Оннан басын тегарам бір көтеріп, ян-яна қаранып, қырға қарап еніді. Арып қайда барияғын білмей, олтырған заманда сөлеге дейін бос яшау, біреуге де керек беген яшау яшаған екенмен. Яшау мені ойланғандай туыл екен, қалай бек алдыға барады. Не көп түрленесілер болғанлар, алдын ұямға отлап ерген айваның тұяғы оқында бір тиген болса, басқа заттың тигені еғыды. Әселі көресің ме, экскаватордың күшін үйкен төбеді ермен тегістейді. Ендігісі ұяды басқалардан салған еріне салмаға керек. Халықпан көрген ұлы той деп босына айтылмайды екен. Деген ойлар борсықты тағы да бек қинадылар. Құрсақтан құдыр кеткенде мұтып, ол сөйлеге дейім босына яшаған яшауына ішінен үш майы кетіп қиналды. Бәлі ұлдасылар, сөйлесіз тыңладыңыз Бәтір Байысовтың борсыққа келген бәле деген хабарын. Thank you.
Сөйле тыңлаңыз шегерткі ері деген ятлауды. Хош келдің шегерткім, сафа келдің шегерткім, бұйыр құлық айт сөзің, неге келдің шегерткім, суға түсіп өліпті, бір кесегін қалыпты, қалғанлары саудырап, талқанлыққа келіпті, қанатың ашаш көрейім, талқанлығын берейім, ел салады егінді, сен сүйесін тегінді. Орағын йоқ, шалғын йоқ, сенегін йоқ, күрегін қайтып едің шегірткім. Аласаң йоқ, атын йоқ, қайтып бастың шегірткім. Беженің йоқ, қабын йоқ, қайда құйдың шегірткім. Қанатын қос, мойның бос, сен туылсын бізге дос. Қанатыңда қатың бар, азап деген атың бар. Басың бақыр қазандай, көзің соқыр сазандай. Бармаққа шаншыр етің йоқ, ұялғандай бетің йоқ. Ернің бар тілің йоқ, сенің келмес елің йоқ. Ауызың бар да тісің йоқ, әдем сүйерісің йоқ. Еліншігің қылаулы, сеннен халқым елаулы. Шегерткі сені еретіп, ерау ақаң ерлайды. Дәуіттен құбылы айланып, тиді бізге қара яу. Төгөректі көрсетпес, көз қамаған қара отау, бұ бәледің келерін ешбір әдем білмедім. Келгеннен соң тарға, әдем күші етпеді. Шобытлының қамыстай биік біткен тарымыз. Он мерке шай алып, боршқа қалды ярымыз. Күн қиялап барады, ей ұланлар әрекет. Шегерткі бүгін келген жоқ, сарқытына берекет. Халықтың ауызлама поэзиясында айырым бір тематикалық күбі болып, яшау тұрмыс ерлары келедір. Олар халықтың бұрынғы күні күнлік яшауын сөретлейдір. Мәнесіне көре шегерткі ері сосы көп ерларға йоқ. Онда Дәвид деген ауылдан құбыла айланып келетаған, яудың шегерткідің ел сайын әкелетаған азабы, егінші халық оны қалай кешіретаған ақында айтылады. Оны ердің айтуы да белгілеп келеді. Әше сосы ерман оны түзушілер не затты айтпаға шалысады екен деген сұрауға яуапты іздеген заманда оған ерді іші халты қайды қиындықларда да бірлесуге ем яшауда татым болмаға шақыру ой салынған деп яуапламаға болады.
Bəli, ulaslar, sonman bizim bugünkü radio berumu sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.